Осында неше костюм тігуге болады? Мына жерге жаңа костюмнің бірдей санын қоясыңдар, мына жерге жалпы шығынды қоясыңдар. Сосын формуласын жазасыңдар, шешім табамыз. Белгіледіңіздер ма? Ескерткіш белгілеп алыңыздар.